Жетісу радиосында жаңалықтар. Армысыз радио тыңдаушы, жаңалықтар легімен микрофон алдында Аршын Айдынбек. Сағат 14:00-дегі жағдай бойынша кезектен тыс президент сайлауында қазақстандықтардың 51.16% дауыс берді. Яғни 6.113.621 азамат бюллетен алды деп мәлімдеді Орталық сайлау комиссиясының мүшесі Сәбила Мұстафина. Өңірлер арасында Түркістан, Абай, Ұлытау және Қызылорда облыстары көш бастап тұр, ал Алматы қаласы сол үйі аутсайдер. Қала тұрғындарының 24.17% ғана дауыс берген. Айта кетер, кезектен тыс президент сайлауында бүкіл ел бойынша 10.101 сайлау учаскесі жұмыс істейді. Шетелде жүрген қазақстандықтар үшін 53 мемлекетте 68 сайлау комиссиясы құрылды. Бас прокуратураның ресми өкілі Азамат Серғазин сайлау науқаны құқықтық аяда өтіп жатқанын мәлімдеді. Дауыс беру басталған сәттен бастап прокуратура органдарына сайлау мәселелері бойынша өтініштер түскен жоқ. Жалпы бүкіл сайлау науқаны құқықтық аяда өтуде. Сайлау процесі заңдылығының сақталуын қадағалау одан әрі жалғасады деді Серғазин республикалық арналарда өтіп жатқан телемарафонда. Ол сайлау күні кез келген сайлауалды үгітке тыйым салынғанын еске салды. Сонымен қатар бүгін дауыс беру нәтижелерін, болжамдарын, сайлауға және дауыс беруге байланысты сауалнамалар мен өзге де зерттеулер нәтижелерін бұқаралық ақпарат құралдарында жариялауға болмайтынын ескертті. Қызылорда облысы Жалағаш ауданында сайлау күні Қорғанбаевтар отбасы үшін жағымды жаңалықпен басталды. Бұл отбасында ұл дүниеге келді. Саяси науқан күні дүниеге келген сәбиге ата-анасы Қасым Жомарт деп есім берді деп хабарлайды жергілікті Қызылорда Ньюс порталы. Ол отбасының 4-ші перзенті. Елдің қамын ойлайтын, Қазақстанның жарқын болашағына жұмыс жасайтын азамат болсын деп есімін Қасым Жомарт қойдым. Ал бүгінгі сайлауда кімге дауыс бергенім құпия болсын дейді Қасым Жомарттың атасы Жұматай Қорғанбаев. Салмағы 4 кіле 400 грамм, бойы 55 сантиметр болып туған кішкентайдың да анасының да жағдайы жақсы. Қазақстандағы ең қарт адам 111 жастағы Нұржамал Мергенбаева Алматы облысы Іле ауданы Өтеген Батыр ауылының тұрғыны. Ғасырдан астам ғұмыры бар әжей сайлауда дауыс берді. Кейуананың ойы орнықта, есте сақтау қабілеті де жақсы. Балаларым, сендер аман болыңдар. Біз асарымызды асадық, жасарымызды жасадық. Бар ұрпаққа менің жасымды берсін деп Кейуана батасын берді. Нұржамал әжейдің 4 баласынан 15 немересі, 12 шөбересі және 5 шөпшегі бар. Еліміздің барлық күштік құрылымдары бүгін аяғынан тік тұрып жұмыс істеп жатыр. Дауыс беру дұрыс және тыныш жағдайда өту үшін 20 мыңға жуық полицей жұмылдырылды. Қоғамдық орындардағы қауіпсіздікті қадағалауға 14 мың ішкі істер министрлігінің қызметкері жіберілген. Барлық жерде бақылау күшейтілді. Әзірге ешқандай құқықтық бұзушылық байқалған жоқ. Жаңалық соңында айта кетейік, Exit Poll өкілдері әлеуметтік сауалнама жүргізуде соның негізінде қай кандидаттың басым дауыс жинағанын болжамды түрде жариялайтын болады. Ашық қоғам аймақтық зерттеулер халықаралық институты қоғамдық қорыда сайлауға қатысып дауыс берген азаматтар арасында әлеуметтік сауалнама жүргізуде. Ашық қоғам институты Exit Poll жүйесі бойынша республиканың барлық аймағындағы 154 сайлау учаскесін қамтиды және нәтижесін ұлттық арна эфирінен түнгі сағат 12:00-ден кейін жариялайды. Әзірге ақпараттар легі осындай, бізбен бір толқында болыңыздар.